Қазірдің өзінде синоптиктер күн райының салқындауы мен қар жауады деп болжам жасап отыр. Көптеген автокөлік жүргізушілері көліктерінің қысқы дөңгелектерін ауыстыру керек пе? Әлде дөңгелек резеңкесі үшін айыппұл қарастырылады ма деп бастарын қатырған. Бұл мәселе жайлы қоғам белсенділері мен автосервис мамандары не ойлайды? Толырақ тілші бейне материалында. Күнтізбе бойынша қыс мезгілінің келуіне әлі бір ай бар. Десек те дайындықсыз келген мезгіл талай қиындығымен қатар келеді. Мәселен, өткен жылы тіркелмеген апаттарды есептемегенде 20 ірі жол көлік оқиғасы тіркелген. Я, допустим, и пока еще не перебыл. Мысалы, мен әлі доңғалағымды қысқыға әлі ауыстырмадым. Темір бүрлерді босқа ұшып кеткенше сақтық қылып жүре тұрған дұрыс деп ойлаймын. Бірақ жүргізушілер дайын жүруі керек. Автокөлік жүргізушілері қоғам белсенділеріне дәл осы мезгілде көптеп жүгінеді екен. Оның басты себебі жол қозғалысы туралы заңда бұл жайлы нақты айтылмағанымен, полицейлер қысқы шиналарды негізсіз ауыстыруға болмайды деп талаптар қойған. Руслан Лазута полицейлердің доңғалақты көлік құралдарының қауіпсіздігі туралы кеден одағы елдерінің техникалық регламенттерінде қолданылатын көлік құралдарына қойылатын талаптарды алға тартумен түсіндіреді. Қазақстан үшін бұл тек 3 ай мерзім. Ол желтоқсан, қаңтар және ақпан айлары. Тек 1-ші желтоқсаннан бастап шиналарды маусымға дұрыс ауыстырмаған немесе жүру тереңдігі тым аз автокөлік иелері 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Әзірге жылдамдықты бұзбасаңыз болғаны дейді қоғам белсендісі. Связана в большей степени. Бұл жалпы жазғы жүрістен қысқы жүріске ауысу деп қабылдаған жөн. Жылдамдықты асырып жүретіндер өте көп. Асықпаудың салдары толассыз кезектерге алып келеді. Көліктерге қызмет көрсетер орындарда болашақты болжап білмей, қысты көп күтпей, қазірден бастап дөңгелектерді ауыстырған жөн деп кеңес береді. Надо успокоиться. Жүргізушілер сабыр сақтауы керек, жылдамдықты сақтағаны жөн. Табиғат еркелікті көтере бермейді. Гололед, снег, все, надо переобуваться на зимнюю резину. Как говорится, чтобы на день жестянщика не попасть. Айдын Тонтайтегі, Берік Қошанов, Наталья Зайц, 5-ші арна.